Ақтоғай ауылының тұрғындары үшін бүгін қуанышты күн. Себебі елді мекенде шағын футбол алаңы пайдалануға берілді. Нысан демеушілер қаражат есебінен балалар жылына қарай салынған футбол алаңы бір ай ішінде бой көтерді. Келесі жылы осы орынды әрі қарай абаттандыру мақсатымен балалар ойын алаңы мен тренажерларды орнатуды жоспарлап отырмыз. Бүгін ашылған алан оқушылар мен ауыл тұрғындарына тегін қызмет көрсетіп, сүйікті спорт түрлерімен айналысуға мүмкіндік береді. Өз кезегінде қолданысқа берілетін спорт нысаны болашақ еліміздің өскелең ұрпақты имандылыққа, отан сүйгіштікке, салауатты өмір салтын ұстануға, талантты ұл-қыздарды тәрбиелейтін орын боларына сенемін. Ауыл тұрғындары енді балалары бос уақытын тиімді өткізетіне қуанышты. Жасөспірімдер жаңа алаңда күнделікті жаттығып, доп ойнайтын болады. Құрметті ақтоғайлықтар, міне біз бүгінгі күні үлкен бір қуанышқа бөленіп отырмыз. Ол қуанышымыз міне бүгінгі күні. Осы мешіттің маңайындағы халықтың өсіп кеткен ұрпақтарына, мешіттің жаңа шәкірттеріне арнайы жасалған міне бүгінгі күні спорт алаңы не бүгінгіні сіздер көздеріңіз жетіп отырсыздар. Осыдан 4-5 жыл бұрын осы жерді алып, спорттық бір алаң болса екен деген ой мақсат болған. Себебі пайғамбарымыздың өзі айтты, өзінің сөздерінде де бар, спортпен ойнауымыз, спортпен араласуымыз керек, спортпен ойнауымыз керек. Біздің денсаулығымызға ең пайдасы сол спорттық деген екен. Қазір елі биікке алтын асырады, алдында ақиқаттың басы ұрады, жаңа ойын алаңы ашылады, шашуы көпшілікке шашылады.